Көкшетау қаласында ерлер арасында ауыр атлетикадан ел чемпионаты өтуде. Бәсекеде 20 жасқа дейінгі жас спортшылар күш сынасуда. Жарыстың алғашқы 2 күнде 56 келіде теміртаулық Сергей Ким, 62-де алматылық Азамат Рысқұлов чемпион атанса, 69 кел салмақта көкшетаулық Қуаныш Жұмаділдаев алтыннан алқа тағынды. Мықтылардың нағыз тартысқа толы кездесуі бүгін болды. 77 кел салмақта шыққан жыл темірші жігіттер жеңіске деген жігермен жарыстың көркін аша түсті. Ерболат Төлегенұлы жалғасын. 77 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өткен жарысқа жеңістен үмітті 14 спортшы бақсынасты. Арасында мұндай чемпионатқа алғаш қатысып отырған қарапайым ауылдың қара баласы Ерболат Балғабаев та бар. Бапкері одан үлкен үміт күтеді. Біз Қостанай облысынан Арқалық қаласына қатысып отырмыз. 77 килограмм салмақ дәрежесінде қазір бірінші жаттығуды аяқтадық, екінші жаттығуды күтіп тұрған жайымыз бар. Ерболат ерледі, үшінші орынға табан тіреді. Бапкері алғашқы жарыстағы мұндай жетістік үшін жас спортшының арқасынан қақты. Я алып анадан туады, немесе алып ауылдан шығады. Тегетін бір жайт, екінші, үшінші орын иеленген спортшыларымыз бәрі Шалғайдан келгендер. Ол жаңағы Балғабаев, ол жаңағы Қостанай облысының Арқалық жағынан келсе, белгісіз спортшы, бұрын енді көзге түсіп жүрген. Жаңадан ол өңірде ауыр атлетика аса дамымаған, сөйте тұра, міне бүгін өте жоғары нәтижелер көрсетіп жатыр. Тартысқа толы бәсекеде екінші орынды солтүстік Қазақстаннан келген Ренат Баударбеков иеленді. Ал шымкенттік Батыр Асырар жалпы есепте 297 келіні бағындырып, жеңіс тұғырынан көрінді. Алып шығып сразу 77-ге бірінші жарысын. Сол жақында травма болған, сол травмадан құдайға шүкір жазылып, шығып бірінші орын алдық. Осы Қазақстан қиын ойын, бәрі спорт, спорт. Енді алдағы күндері ауыр салмақта әзіл теміршілер арасында мықтылар анықталмақ. Жалпы бұл чемпионатқа қатысу үшін 20 жасқа дейінгі 120 спортшы келген. Ерболат Төлегенұлы, Қайдар Айғожа, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.